Қазақстандық құқық қорғаушы журналист Александр Харламов ісіне қатысты шалалық көп. Алматыда қоғам белсендісін қорғап, баспасөз мәслихатын өткізгендер сот процесі оның қоғамдық жұмысымен байланысты деп болжайды. Атеистігі үшін айыпталған журналистің үстінен ешкім шағымданбаған. Іс Харламовтың жазбаларына жүргізілген лингвистикалық сараптама қорытындысына негізделіп отыр. Сарапшылар өз сараптамаларында әлеуметтік, ұлтаралық немесе дінаралық араздықты қоздыратын, жаман әсер қалдыратын сөз жоқ деп жазған. Осылайша бар бөлімдерде бәрін жоққа шығарып келіп, қорытындыда дінаралық араздықты қоздыруға бағытталған ақпарат бар деп түйіндепті. Бұндай қайшылықтар ресми сараптамада өте көп. Риддер қаласының тұрғыны Александр Харламов қылмыстық кодекстің 164-ші бабы бойынша айыпталуда. Яғни дінаралық араздықты қоздырғанымыз. Бұған журналистің әркездерде интернет беттері мен баспасөзде жарияланған мақалалар түрткі болып отыр. Егер айыбы дәлелденсе, журналист 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Діни көзқарасы үшін сотқа тартылу оқиғасы бұған дейін де орын алған еді. Сопылық бағыттағы сенім, білім, өмір ұйымының мүшесі профессор Саят Ибраев вахабизм ағымындағылардың діни арнамысын таптаған үшін 12 жылға сотталды. Салафиттер, вахабиттер, өзге де иттер елді қаптап кетті деген сөзі сотта азаттай айғақ ретінде қабылданды. Бәрі біліп отыр, оны сотта прокурорда бәрі біліп, вахабистердің тапсырмасымен жасалған жағдай екен. Одан басқа ештеңе емес пе? Лингвист мамандар бұндай істерді адамдардың сотталуын сараптамалық әдістеменің ескіргенінен көреді. Сот психологиялық, филологиялық сараптамалардың қорытындысына кәсіби біліктілігі төмен сарапшылардың шалағайлығы әсер ететін жағдайлар аз емес. Ал әлі күнге дейін қолданыстағы ескі методология бойынша тіпті дінге теріс баға беретін марксизм, ленинизм философиясының негізін қалаушыларды да діни алауыздық тудырған деп айыптауға болады. Қазіргі таңда әділ сөз қоры Харламов мақалаларына тәуелсіз сараптама жүргізуде. Қорытындысын қорғау тарапы сотта жарияламақ.